Түркістан облысының Келес ауданында 8-ші сыныпта оқитын қыз мектептің 3-ші қабатындағы терезеден секіріп кеткен. Абырой болғанда аман. Дәрігерлер оның бірнеше жерінен сүйектері сынып, басынан ауыр жарақат алғанын айтады. Бас ми шайқалу, бірінші бел омыртқасын сыну, жабық жарақаты, жамбас сүйегін сыну, 8 көз сүйегін сыну анықталды. Қазір шоқтан шықты. Қазіргі жағдай қалыпты, жақсы аурумен бір жарым айда сүйектері біткен соң өзі жүре алады. Қазір осы жағдай бойынша полицейлер қылмыстық кодекстің өз-өзіне қол жұмсауға дейін жеткізу бабымен іс қозғап сараптамалар тағайындады. Абай ауылындағы мектеп басшылығы бұл жағдайға сыныптар арасында болған кикілжің себеп болуы мүмкін дейді. Өйткені бір күн бұрын 13 жастағы қыз бен қатарластары арасында түсініспеушілік болып, ата-аналары мектепке шақыртылған көрінеді. Бұл қызымыз бұрында сол класқа ауысып келген, жаңадан сөйтіп сол жердегі сынып қыздарымен бір-бірімен келіспей қалып, әкешелерін шақырамыз дедік, соларымыз жұмыс жүргіземіз дедік сол уақытта. Жаңа оқушымыз сыртқа жүгіріп шығып кетті, содан барып секіріп кетті ғой енді ол.